Баршаңызға сәлем, менің есімім Гүлфия, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге айран қосылып дайындалатын печенье жасаймыз. Бұл печенье өте жұмсақ болып шығады, тез желініп кетеді, міндетті түрде жасап көріңіздер. Ол үшін ыдысқа бір жұмыртқаны саламыз. Кішкентай қасықтың ұшымен тұз қосамыз, 70 грамм қант саламыз. Және жақсылап араластырамыз. Содан кейін 130 мл айран, 50 мл сұйық май құямыз. Барлығын тағы да жақсылап араластырамыз. Бұл жерде тұрып қалған кішкене қышқылдау айран қоссаңыздар да болады, бірақ ондай айран қосатын болсаңыздар, қантты кішкене көбірек қосыңыздар. Және 270-300 граммдай ұн кетеді, ұнды шетінен салып, оның үстіне бір кішкентай қасық қопсытқыш салыңыздар. Және жақсылап араластырамыз. Ұнды шетінен аздап салып араластырасыздар. Кішкене қамыр қоюланғаннан кейін жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Жақсылап ұнды салып араластырамыз. Қамыр кішкене қоюланғаннан кейін қасықпен араластырамын. Енді жұмсақ қамыр елейміз. Қамыр қолға жабыспайды, өте жұмсақ болып шығады. Бұл жерде ұнның да қажеттілігі болмайды, себебі қамыр қолға жабыспайтын болып шығады. Қамырды тындырмай бірден печенье дайындайтын боламын. Мына қамыр үлкен болғандықтан екіге бөлдім. Бір бөлігін елеп, шетке алып қоямын. Екінші бөлігін жақсылап елеймін. Содан кейін бірден қамырды жұқа қылдырып жаямын. Қамырды өте жұқа қылдырып жайғандарыңыз дұрыс болады. Қазір біз видеода көрсетілгенде түтікше жасайтын боламыз. Сол кезде қамырларыңыз жұқа болса, дәмді болып шығады. Жайылған қамырдың үстіне мен пияламен бір келкі болсын деп, осылай басып шығамын, қамырларды бөлемін. Егер сіздерде арнайы формалар болса, печенье жасағанға, онда сол формаларды қолдансаңыздар болады. Әр қамырдың үстіне қантты сеуіп, содан кейін осылай видеода көрсетілгенде түтікше жасаймын. Печеньені видеода көрсетілгенде жасаймыз. Енді екінші қамырды тура жаңа бірінші печенье жасағандай жасаймыз. Жаямыз қамырды, содан кейін пияламен формалар жасаймыз. Әр қамырға қантты сеуіп, орап, түтікше жасайтын боламыз. Міне барлық түтікшелер дайын, пергамент төселген формаға саламыз барлығын. Және 170 градуста 15-20 минут пісіреміз. Өз духовкаларыңызға қараңыздар, сіздер тезірек пісуі мүмкін. Және дайын печеньелардың үстіне қант ұнтағын себеміз. Баршаңызға рахмет, ас болсын.